Армыста 24KZ арнасында жаңалықтар уақыты, студияда Қуаныш Асанқызы. 2029 жылы Жезқазған мен Сәтбаев қаласында жылу электр орталықтарының құрылысы басталады. Осылайша жылу тапшылығы шешімін табады. Бұл туралы мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың қабылдауында болған Ұлытау облысының әкімі Берік Әбдіғалиұлы мәлімдеді. Оның айтуынша өңірде Жезқазған, Қызылорда және Жезқазған арқалық жолдарын жөндеу басталды. Сондай-ақ Үйтас, Айдос су құбыры реконструкцияланып жатыр. Одан бөлек биыл аймақта 10 спорт нысаны пайдалануға беріледі. Былтыр сомасы 10 миллиард теңге болатын 3 ірі жоба іске асырылды. Енді биыл кем дегенде 16 жоба іске қосылады. Нәтижесінде 700 жаңа жұмыс орны ашылады. Сонымен қатар құс фабрикасы, ет өңдеу кешені, картоп және көкөніс өсіретін фермерлік шаруашылықтарды іске қосу жоспарда бар. Алдағы 2 жылда біз жайлы мектеп бағдарламасы бойынша 6 мектеп құрылысы басталады. Биылды Жезқазған қаласында 1 мектеп аяқталу керек. Сапалы су мәселесі, бұл да мемлекет басшысының бақылауында. Биыл ол жұмыстар жалғасады. Ендігі жыл осы мәселелер толықтай шешілу керек. Сонымен қатар Қызылорда Жезқазған бағытындағы жол құрылысы бойынша да мемлекет басшысы сұрады. Оны қазір бізде көлік министрлігінің мәліметі бойынша осы биыл құрылысы басталады. Еуразиялық даму банкінің Қазақстан экономикасына салатын жыл сайынғы инвестициясы 2 жыл қатарынан 1 миллиард доллардан асты. Бұл туралы банк төрағасы Николай Подгозов мемлекет басшысымен кездесуінде мәлімдеді. Ол президентке банк жұмысының нәтижелері мен алдағы кезеңге арналған жоспарларын баяндады. Банктің 2022-2023 жылдардағы инвестициясының жылдық көлемінің жалпы сомасы 4,2 миллиард долларды құраған. Бұл стратегияда бекітілген 2022-2026 жылдарға арналған жоспардан шамамен 1,5 есе көп. Сондай-ақ банктің биыл Қазақстандағы әлеуетті жобаларға бөлетін қаржы көлемі 3,5 миллиард доллардан асады. Инвестицияны ең алдымен көлік инфрақұрылымынан бастап бірқатар маңызды салаларға салмақ. Мемлекет басшысы биыл жазда Алматы қаласында Еуразиялық даму банкінің жылдық қорытынды жиналысын және іскерлік форумын ұйымдастыру мәселесін құптайтынын жеткізді. Сонымен қатар Қасым-Жомарт Тоқаев елімізде банк қолдау білдірген инфрақұрылымдық жобалардың маңызды екенін айтты. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев мемлекеттік сапармен 13-14 ақпан күндері Қатарға барады. Сапар барысында Қатар мемлекетінің әмірі Шейх Тамим бен Хамад Аль-Танимен және премьер-министрі Шейх Мухаммед бен Абдулрахман Аль-Танимен келіссөздер жүргізеді. Сондай-ақ президент Қазақ-Қатар инвестициялық дөңгелек үстеліне қатысып, осы елдің бизнес капитандарымен кездесу өткізеді деп жоспарланған. Табиғаттың тосын мінезіне тосырқамай кәсіби міндетін қалтқысыз атқарған қызметкерлер мемлекеттік наградалармен марапатталады. Бүгін президент Қасым-Жомарт Тоқаев өткен аптадағы қолайсыз ауа райында халық қамы үшін жанқиярлықпен еңбек еткен қызметкерлерге алғыс білдірді. Сондай-ақ алдағы уақытта бірқатар әлеуметтік сала мамандарының да ерлігі бағаланатын болады. Олардың қатарында жергілікті атқарушы биліктің, төтенше жағдайлар министрлігінің және құқық қорғау органдарының қызметкерлері, медицина мамандары, коммуналдық қызмет пен автомобиль жолдарының жұмыс қамтамасыз ету саласының өкілдері бар. Солтүстік Қазақстан облысының құтқарушылары 8 адамды қар құрсауынан аман алып қалды. Ақтүтек бораннан адасқанның үшеуі бала. Олар 2 көлік болып жолға шыққан көрінеді. Алайда қарға кептеліп мамандардың көмегіне жүгінді. Жергілікті төтенше жағдай бөліміне таңғы 6-лар шамасында хабар жеткен. Оқиға орнына жеке құрам аттанып, жолаушылардың туыстарына жеткізілді. Абырой болғанда жапа шеккендер жоқ, медициналық көмек қажет болмады. Ал сала мамандары тұрғындарды қолайсыз ауа райында сапарға шықпауға шақырады. Жолды қардан тазаламаған қызметкерлер жұмыстан шығарылды. Бұл туралы бас көлік прокуратурасы мәлімдеді. Мысалы, Солтүстік Қазақстанда тазалықты сақтауға міндетті мекемелердің техникасы мен көктайғаққа қарсы материалдары тапшы болған. Соның кесірінен жол қозғалысы қиындап, жолаушыларға қауіп төнді. Түркістан облысында да республикалық жолды күтіп ұстайтын техника жеткіліксіз. Салдарынан былтыр тазалық жұмыстары кешігіп, 50-ге жуық көлік Шымкент-Тараз бағытында тұрып қалды. Бұған тікелей жауапты 11 қызметкер жұмыстан шығарылды. Сондай-ақ Қажсервис мекемесінің Солтүстік Қазақстандағы филиал директорымен еңбек шарты бұзылды. Тағы 1 мердігерге 1,6 миллион теңгеге айыппұл салынды. Енді 245 жол техникасы сатып алынып, өңірлерге таратылады. 30 қаңтар күні Қарағанды облысының Бұтақара кентінде газ жарылысынан зардап шеккен тағы бір науқас көз жұмды. Өзбекстан азаматының денесінің 87%-ын күйік шалған. Алдын ала болжам бойынша 27 литрлік сығылған газ баллоны сырттан үйге кіргізілгенде жарылған. Салдарынан екі қабатты үй ортасынан опырылып түсті. Төменгі қабатта тұратын ерлі-зайыптылар қаза тапқан болады. Дәрігерлер қарауында болған тағы екі адам емделіп үйлеріне жіберілді. Жарылыс болған үйді зерттеген комиссия оны сүріп тастау туралы шешім шығарды. Қостанайда қауіпті медициналық қалдықтар жиналған заңсыз қойманың қызметі тоқтатылды. Бұл туралы аймақтың табиғат қорғау прокурорлары хабарлады. Тексеріс барысында мердігердің Астана қаласының маңдайы кәдеге жарату қоймасы болғаны анықталды. Соған қарамастан серіктестік әр 3 күн сайын медициналық қалдықтарды Қостанай қаласындағы заңсыз қоймаға тасқан. Тіпті қарапайым қауіпсіздік талаптары сақталмаған. Кәсіпорын қауіпті жүктерді тасымалдау үшін мамандандырылған көлікті емес, кәдімгі жүк көлігін жалға алып пайдаланған. Аталмыш дерек бойынша тергеу жұмысы жалғасып жатыр. Алматыда заңсыз берілген жерлер мемлекетке қайтарылды. Жеке тұлғаларға сатылған бұл учаскелерде коммерциялық нысандар болған. Құны 700 миллион теңге болатын жер телімдері жеке тұлғаларға заңсыз сатылыпты. Бұл туралы қала прокуратурасы хабарлады. 2021 жылы қоғамдық іс шаралар кешенін салу үшін берілген жерге техникалық үй-жай тұрғызған. Ал 2020 жылы Медеу ауданында жергілікті атқарушы орган жауапкершілігі шектеулі серіктестікке аукцион өткізбестен жер телімдерін берген. Коммерциялық мақсатқа берілген учаскелер осы уақытқа дейін игерілмегені анықталды. Прокуратура актісімен жылжымайтын мүлік мемлекетке қайтарылды. Алдағы уақытта мемлекеттік орталықтар құмар ойынға салынып кеткендерді анонимді түрде тегін емдеу мүмкін. Бұл туралы туризм индустриясы комитеті төрағасының орынбасары мәлімдеді. Әділет Тұрғанбаевтың айтуынша, лудомандар мемлекет есебінен емделу үшін ресми тіркеліп есепке тұруы міндетті. Ал көбісі жеке бас деректерін жария еткісі келмейді. Қазір Денсаулық сақтау министрлігі емдеу тетігіне өзгертулер енгізуді қолға алған. Егер нормативтік акты қабылданса, азаматтар анонимді негізде құмар ойын әдетінен арылуға мүмкіндік алады. Пятницу, так скажем, круглом столе с нами поделились, что... Өткен аптада психолог және басқа да мамандармен кездесіп, осы мәселені талқыладық. Денсаулық сақтау министрлігі емделу форматын өзгертпекші. Яғни кеңес алуға тіркелу тетігі енгізілуі мүмкін. Биыл осы нормативтік актыны қабылдаса, онда азаматтар анонимді түрде арнайы орталықтағы емін ала алады. Ондай орталықтар барлық өңірде жұмыс істеп тұр. Құқық қорғау қызметкерлері жыл басынан бері 300-ден астам қылмыскерді ұстады. Олардың ішінде 10 жылдап іздеуде жүрген күдіктілер де бар. Мәселен, Павлодар облысында 2011 жылдан бері халықаралық іздеуде жүрген азамат ұсталған. Сондай Алматы облысында да шетелдік туристке шабуыл жасап, 13 мың ақш долларын тартып алған алаяқ анықталды. Бұл жайлы ішкі істер министрлігінің маманы мәлімдеді. Түркістан облысында полиция 10 жыл бойы халықаралық іздеуде жүрген Өзбекстан азаматы Жамшит Ахмедовты ұстады. Шетелдік Сарағаш аудандағы Жібек жолы шекара бекетінде шекарадан өту кезінде қамауға алынды. Ер адам 2014 жылдан бастап Ресей Федерациясының Иркутск қаласында кісі өлтірген үшін іздеуде болды. Биылдан бастап Қазақстанда зергерлік бұйымдарға цифрлық таңба қойылады. Сала мамандарының айтуынша, контрафактілік цехтарда өзге кәсіпорындардың белгісі бар өнімдер шығарылып жатыр. Соның салдарынан заңды тауар өндірушілер бәсекеге түсе алмай шығынға батқан. Цифрлық таңбалау әдісі сол көлеңкелі бизнестің жолын кесу үшін қолданылмақ. Қостанайлық кәсіпкер Анастасия 15 жылдан бері зергерлік компанияны басқарып келеді. Оның жетекшілігімен 20 мыңнан астам әжекей бұйым жасалған. Әрқайсына бір айдай уақыт жұмсалады екен. Оның үстіне құжатын рәсімдеу үрдісі тағы бар. Кәсіпкердің айтуынша, шетелдік брендтермен бәсекеге түсуге заңсыз цехтар кедергі келтіріп тұр. Производители, которые не имеют регистрации. Ресми тіркелмеген тауар өндірушілер бақылауға алынбайды, салық та төлемейді. Сондықтан өнімдерін арзанға сатады. Жалған алтын мен Түркия өнімдерін тасымалдайтындар да көбейіп барады. Ал біз сапалы әрі заңды тауар шығарамыз. Бірақ көлеңкелі бизнес қолбайлау болып тұр. Отандық зергерлер лигасындағылардың мәліметінше, елімізде бағалы зергерлік бұйымдардың көлеңкелі нарығы 99%-ға жеткен. Кәсіпкерлер саладағы кемшілікті тезірек реттеуді және сауда айналымының заңсыз субъектілерін қатаң жазалауды сұрап отыр. Цифрлық тамбалаумен қоса оларға әрі көлемде айыппұл салу, тауарын тәркілеу, тіпті бас бостандығынан айыру жазаларын қолдану қажет. Заңсыз әрекеттердің жолы кесілсе, біз Ресей мен Түркияның зергерлік компанияларымен бәсекелес бола аламыз. Ал дәл қазір ішкі нарықтың өзінде бәсекеге түсе алмай отырмыз. Былтыр Қазақстанға шетелден 68 миллиард теңгенің зергерлік бұйымдары жеткізілген. Негізгі импорттаушы елдер Түркия, Қытай, Ресей. Ал отандық өнім көлемі небәрі 2,3 миллиард теңге болған. Елдегі 10 мыңға жуық кәсіпкерлік субъектісінің тек 200 шақтысы тауар өндіруші. Негізгі өндіріс ошақтары Алматы, Шымкент және Қарағанды қалаларында орналасқан. Бірінші шілдеден бастап бағалы зергерлік бұйымдарды цифрлық таңбалау міндеттеледі. Ал талапты орындамағандар жауапқа тартылады. Оны біріншіден біз импорттаушыларға енгіземіз, содан кейін өндірушілермен алып сатарларға енгіземіз. Бірінші кезеңді сол 1,5 жыл деп қарастырып жатырмыз. Мүмкін одан да көп болу мүмкін. Қазіргі таңда заңда қарастырылған айыппұлдарды осы таңбасыз сатылған зергерлік бұйымдарға да жалғастыратын боламыз. Техникалық реттеу және метрология комитеті өкілдерінің айтуынша, цифрлық таңбалау әдісі нарықта жалған тауарлардан тазалап, тұтынушыларды сапалы өніммен және өндіруші туралы толық мәліметпен қамтамасыз етеді. Еркебұлан Смадияров, Жарқын Өрден, 24KZ. Қазкоммерцбанктен ақша ұрлаған күдіктілерден 45 миллиард теңгенің мүлкі тәркіленді. Оның ішінде 300 гектарға жуық жер телімі мен көліктер бар. Сот шешімімен мүліктің бәрі Алматы қаласы әкімдігінің балансына өтті. Бұл активтер Қазкоммерцбанкке қатысты қылмыстық іс шеңберіндегі қаржылық тексеріс кезінде анықталған. Келтірілген залалды өтеу мақсатында қылмыстық процестік кодекстің 667-668 баптардың тәртібімен іздеуге жарияланған тұлғаларға қатысты қылмыстық жолмен өндірілген мүлікті сотқа дейінгі тәркілеу көзделген. Қазіргі уақытта аталған активтер мемлекет меншігіне берілді, ал тәркіленуге жататын өзге де мүлікті іздеу жалғасуда. Ұлттық қордан аударылған қаржыны пайдалануға 30-дан аса жас өтініш білдірді. Олар бұл ақшаны білім немесе тұрғын үйге жұмсай алады. Жыл соңына дейін барлығы 300 мың жас ілкімді істің игілігін көреді деп күтілуде. Бұл жайлы Ұлттық қор және қаржы секторы мәселелері бойынша өзара іс-қимыл департаментінің директоры мәлімдеді. Айта кетейік, бұл Ұлттық қордан елдегі 7 миллионға жуық баланың есепшотына қаржы аударылған болатын. Ұлттық қордағы соңғы 18 жылда қалыптасқан орташа инвестициялық кірістің мәні 695 миллион 519 269 ақш доллар сомасындағы қаражат 6 миллион 919 131 балаға теңдей бөлініп, әрбір баланың есепшотына 100 ақш доллары 52 цент мөлшеріндегі нысаналы салым түсті. Шетел жаңалықтары. Әлемнің 58 елінде қарулы қақтығыстар мен климаттың өзгеруінен туындаған экологиялық апат салдарынан гуманитарлық дағдарысқа ұшырағандардың қатары артып келеді. Біріккен Ұлттар Ұйымының аштықпен күрес жөніндегі халықаралық қауымдастығының өкілі жер бетінде аштықтың зардабын тартып отырған 258 миллион адам бар дейді. Аймаққа шұғыл түрде азық-түлік жеткізілмесе, адамдардың жағдайы одан бетер нашарлап, аштықтан қырылу қаупі төніп тұр. Газа халқына аштық қаупі төніп тұр. Өйткені азық-түлік жетіспеушілігі қатты байқалады. Бар жоғы 2,2 миллион тұрғыны бар тұтас аймақта апатты жағдай қалыптасқан. Судандағы жағдайды алаңдатарлық, өткені қарулы қақтығыстан 6,3 миллион тұрғын қолынысын тастап кетуге мәжбүр болған. Оның 19%-і көрші елдерден пана іздеп жүр. Тағы миллиондаған адам аштықтың зардабын тартып жатыр. Халықаралық ұйым биыл осы аймақта 43 миллион адамды азық-түлікпен қамтамасыз етуді жоспарлап отыр. Ол үшін 1,8 миллиард ақш доллары көлемінде қаражат бөлу қажет дейді ұйым өкілдері. Суданда 18 миллионға жуық адам азық-түлік тапшылығынан жапа шегіп отыр. Қаншама адам қақтығыстың кесірінен қаза тапты. Сондықтан біз көмекке мұқтаж жандарға қолдау көрсетуіміз керек. Газа секторына гуманитарлық көмек жеткізіліп, емдеу мекемелері медициналық құрал жабдықтармен қамтыла бастады. Әл-Ақса ауруханасының жұмысы қалпына келтіріліп жатыр. Бірақ дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы соңғы уақытта әскери шабуылдардан жарақат алған бейбіт тұрғындар саны күрт артып, орын жетіспей жатқанын айтады. Толығырақ Асия Нұрлыбаеваның бейнематериалында. Бұл Газа секторының орталығында орналасқан Әл-Ақса ауруханасы. Мұнда дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы соңғы бір айда алғаш рет гуманитарлық жүктерді кіргізуге мүмкіндік алды. Мұнда өткен қаңтар айында бар жоғы 5 қана дәрігер жұмыс істеген. Енді олардың қатары 300-ге дейін толықты. Медбикелердің де саны арттырылып жатыр. Біздің қор Біріккен Ұлттар Ұйымымен бірлесіп, Әл-Ақса ауруханасына дәрігерлердің шұғыл ота жасауына қажетті құрал жабдықтарды жеткізді. Гуманитарлық көмек ішінде ең алдымен жүкті әйелдерді қарауға қажетті медициналық жабдықтар бар. Қазір әкелінген препараттар 3000 әйелге дәрігерлік көмек көрсетуге жетеді. Гуманитарлық көмек арасында түрлі жарақат алған 4000-ға жуық адамға ота жасауға қажетті құрал жабдық бар. Бірақ мамандар мұның өзі әлі аз дейді. Өйткені соңғы аптада Израиль әскерінің шабуылдарынан жараланған бейбіт тұрғындар күрт көбейген. Салдарынан дәрігерлер науқастарды дәліздерге орналастырып қарауға мәжбүр. Травматологиялық бөлімдер науқасқа лық толы. Әр емдеу орнында жүздеген адам емделіп жатыр. Біз аймақтағы ауруханаларға ауырсынуды басатын дәрілермен жарақатты таңатын жабдықтарды жеткізуге күш салып жатырмыз. Бірақ әскери қимылдардан оларды көп мөлшерде әкелу қиынға соғып отыр. Газадағы Әл-Ақса ауруханасы бір мезетте 270 адамды қабылдауға лайықталып салынған. Бірақ қазір оның кей бөлімдерін әуе шабуылдарынан бас сауғалап қашқан жүздеген босқын паналап жүр. Ұйым өкілдері мәселені шешу үшін науқастарды жақын маңдағы мектептерге орналастыруға көшкен. Әсия Нұрлыбаева, 24KZ. Европалық одақта мамандық бойынша қайта даярлаудан өту мен кәсіби біліктілікті жетілдіру курстарына жазылушылар көбейіп, сұраныс артты. Себебі аймақтағы мемлекеттердің цифрландыру мен жасыл экономикаға көшуіне байланысты жұмысшы күші тапшылығы өткір сезіле бастаған. Әсіресе өнеркәсіп, құрылыс және қызмет көрсету салаларына мамандар жетіспей жатыр. Мәселені шешу үшін одақ 2030 жылға дейін IT саласы бойынша 20 миллион маман дайындап шығуға ниетті. Дерекке сүйенсек, аймақта жұмысшы күші тапшылығы әсіресе Нидерланд, Болгария және Румынияда тіркеліп отыр. Финляндияда президент сайлауының екінші кезеңінде елдің бұрынғы премьер-министрі Александр Стуб жеңіске жетті. Ол саяси науқан қорытындысы бойынша барлық дауыстың 52%-ын жинап, өзінің қарсыласы ПК Хавистаның алдын орап кетті. Ал Хависта дауыс берушілердің 49%-на ие болды. Сайлаудың бірінші кезеңінде 9 үміткер сайысып, ешбір кандидат жеңіске жету үшін қажетті дауыс жинай алмай. Екінші тур ұйымдастырылды. Халықтың саяси науқанға қатысу белсенділігі жоғары болды. Сайлаушылардың 70%-ы дауыс берген. Солтүстік Корея баллистикалық зымыранды ұшыруды басқарудың жаңа жүйесін сынақтан өткізді. Бұл туралы осы елдің орталық телеграф агенттігі хабарлады. Оны құрастыру процесін Солтүстік Корея көшбасшысы Ким Чен Ынның өзі қадағалаған. Жүйенің дәлдігін арттыру үшін көп сынақ жүргізілген. Әскерилер жаңа технология арқылы зымыран ұшу жылдамдығын күшейтуге қол жеткізілгенін айтады. Пхеньян осы жүйемен басқарылатын қаруларды Оңтүстік Корея шекарасына жақын жерлерге көптеп орналастыруды жоспарлап отыр. Бірнеше мемлекет бірігіп, қар барысын қорғауды қолға алмақ. Өзбекстанның Самарқан қаласында бас қосқан Орталық Азия экологтары әлемде сирек кездесетін аңды сақтап қалудың жаһандық бағдарламасын жүзеге асыратын болып келісті. Жиынға қазақстандық мамандар да қатысты. Тақырыпты осы елдегі тілшіміз Рауан Мыңбаев тарқатады. Қазақстанда 190-ға жуық қар барысы тіршілік етеді. Мамандардың айтуынша, ілбістер саны жылына шамамен 5-6 басқа көбейіп келеді. Сирек кездесетін аң осыдан 46 жыл бұрын халықаралық қызыл кітапқа енгені. Жануар санының баяу өсуіне оның қоршаған орта мен экожүйеге аса сезімталдығы себеп. И в 80-х годах была оценена численность. 1980 жылы еліміздің аумағын 200-ге жуық ілбіс мекен еткен анықталды. Сол кезеңде қар барысы Қазақстанның қызыл кітабына енгізілді. 1990 жылдардан бастап олардың саны айтарлықтай азайды. Кейінгі уақытта ілбістерге арналған экожүйені жақсарту арқасында бір шама көбейді. Соңғы 3-5 жылдағы қар барысының орташа жылдық өсімі 5-6 бас. Экология және табиғи ресурстар министрлігі тарапынан қар барысының қалыпты тіршілік ету үшін елімізде 15 аумақ белгіленгені. Ұлттық табиғи парктер мен қорықтарда фото тұзақ арқылы мониторинг жүргізіледі. Соның нәтижесінде ілбістердің миграциясы, мекен ету дағдысы және бейімделу ерекшеліктері зерделеніп отырады. Отырыста мысық тұқымдас аңдар көптеп мекен ететін елдерге туристердің қызығушылығы артып келе жатқаны айтылды. Бұл тізімге біз жол барыс, қар барысы фабрикасы және слеусінді қосамыз. Сондықтан Қазақстанда аталған жануарлардың санын көбейту арқылы ерекше қорғауға алынған аумақтарға саяхатшыларды тартуға мүмкіндік аламыз. Жалпы әлемде 6 000-ға тарта қар барысы қалғаны, таулы аймақты мекендейтін жануар тек 12 мемлекетте кездеседі. Іргедегі Өзбекстан мен Қырғызстанда осы ареал аймағына кіреді. Қазір Орталық Азия экологтарын жаһандық жылыну мен мұздықтардың еруі де алаңдатып отыр. Қар қапланы Өзбекстанда қар қабыланы 120-дан асты. Бұл жақсы көрсеткіш. Дегенмен аймағымызда оларға арналған экожүйе тарылып барады. Барыс мекендейтін елдердің экология министрлері мен халықаралық қаржы ұйымдарының өкілдері бірлесіп қар барысыны қорғау бойынша қарар қабылдады. Тағы бір дерек, Қырғызстан қар барысын негізгі символға айналдырып үлгерді. Біз де Самарқандта жануарды ерекше қадір тұтамыз. Ол қаламыздың рәмізінде белгіленген. Айта кетейік, бұл күндері Самарқандта үнемі қоныс аударатын жабайы жануар түрлерін сақтау жөніндегі халықаралық конвенцияның кезекті отырысы өтіп жатыр. Шара аясында Қазақстан, Өзбекстан және Қырғызстан, Африка және Еуразия құрлығындағы жыртқыш құстарды сақтау жөніндегі халықаралық меморандумға қосылды. Аталған құжат құстардың тіршілік ету ортасын сақтау және оларға қолайлы экожүйе қалыптастыруға бағытталған. Рауан Мыңбаев, 24KZ, Өзбекстаннан. Ақтауда Қаракөлге сарқынды су төккен қонақүй басшылығы 2 миллион теңгеден астам айыппұл төледі. Бұған дейін қонақүй және оған іргелес демалыс саябағынан құбыр арқылы шыққан лас судың көлге құйылып жатқан көрінісі ғаламторда жарияланған болатын. Осыған орай уәкілетті орган жоспардан тыс тексеру жүргізіп, экологиялық заң талаптары бұзылғанын анықтады. Кінәлі тарапқа жолданған нұсқамаға сәйкес құбыр бөлшектеніп жиналып алынды. Ал қонақ үйден шығатын ағынды су қаланың кәріз желісіне қосылды. Есіңізге сала кетейік, соңғы 2 айда Қаракөлге ұшып келген 900-дей аққу құс тұмауынан қырылып қалды. Сондай-ақ көл суынан алынған сынамалар оның құрамында ластаушы заттар барын көрсетті. Ластаушы төгінділер мөлшерден тыс артық болды. Айыппұлдың 1 000 айлық есептік көрсеткішінің өздерінің құқы бойынша 50% төлеп тастады. 331 баптың 2-ші бөлігі дейтін, ол дейтін бұрын қайталанғанын 1-ші бөлігімен салды. Сол 3 жылдың ішінде қайталанып тұрғанын 2-ші бөлігімен салынып отыр. Атырау облысында басшылық қызметте болған лауазымды тұлға 2 миллион теңгеден астам пара алды деп күдікке алынды. Ветеринариялық бақылау және қадағалау аумақтық инспекциясының экс-басшысы өкілеттігін пайдалана отырып, тауар тасымалдаушылардан ақша алып отырған. Оның бұл әрекетін сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес департаменті мен облыстық прокуратура анықтады. Тауарларды Қазақстан Республикасы мен Ресей Федерация шекараларының шектес учаскесінде кеден одағының кедендік шекарасы арқылы өткізу кезінде олардың заңды қызметін жедел және кедергісі жүзеге асырған үшін сыртқы экономикалық қызметке қатысушылардан пара алды деп күдіктелуде. Қазір уақытта сотқа дейінгі тергеу жұмыстары жүргізілуде. Мемлекеттік сатып алу үдерісін жеңілдетуді жеделдету қажет. Премьер-министр Олжас Бектенов осылай деп тапсырды. Себебі қазіргі сатып алу жүйесі бәрін тежеп отыр дейді. Үкімет басшысы осы тұста жағдайды түбегейлі өзгерту керектігін айтты. Қолданыстағы рәсімдер көбінесе мемлекеттік сатып алулар үдерісінің әдейі кешіктірілуіне әкеліп соқтырады. Салдарынан жаңа жобаларды іске асырумен қатар экономиканың дамуы баяулай түседі. Олжас Бектенов мемлекеттік органдарға қысқа мерзімде сарапшылармен және бизнес қоғамдастықпен бірге қажетті шараларды пысықтауды, оларды парламент қарауындағы заңнамалық түзетулерге енгізуді тапсырды. Сондай-ақ жиында қастық мемлекеттік басқарудың бірыңғай цифрлық платформасын іске қосу және тұрғын үй саясатын реформалау мәселелері қаралды. Қарағандық прокурорлар тұрғын үй заңнамасының сақталуына тексеріс жүргізу барысында 400-ден астам азаматтың заңсыз кезекте тұрғанын анықтады. Мемлекет негізінен баспанамен тек жетім балалар, мүгедектер, көпбалалы отбасылар мен соғыс ардагерлері сынды жандарды қамтамасыз етеді. Алайда тұрғын үйге мұқтаж ретінде кезекте тұрған 33 000 азаматтың 454-і бұл топтың ешқайсына жатпаған. Сондай-ақ тұрғылықты ауданы заң талаптарына сәйкес келмейтін пәтерлер анықталған. Азаматтардың жалға берілген үйлерге төлемдер бойынша қарызы 20 миллион теңгеге жеткен. Қазір бұл мәселе бойынша сотқа талап арыздар берілді. 50 адамға заң талаптарына сәйкес келмейтін пәтерлер берілген. Қадағалау актісі бойынша иесі жоқ 78 тұрғын үйді коммуналдық меншікке қабылдау шаралары жүргізілуде. Ақтоғай ауданында мұқтаж азаматтарға жағдай өрт және санитарлық қауіпсіздік талаптарына сәйкес келмейтін 4 тұрғын үй және электр қуатына қосылмаған 2 тұрғын үй сатып алынған. Сонымен қатар Шахтинск қаласында алаяқтық фактісі анықталды. Қылмыстық кодекстің 190 бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Павлодар облысында көлеңкелі баттыр телеграм-бот іске қосылды. Жобаны облыс прокуратурасының бастамасымен полиция департаменті қолға алған. Бұл есірткі мен нашақорлықтың таралуына қарсы қоғам болып күресудің тиімді құралына айналуы тиіс. Себебі есірткі қылмысы туралы құқық қорғау органдарын кез келген адам хабардар ете алады. Ал ақпарат берген кісінің кім екені құпия сақталады. Айта кету керек, Павлодар облысында 2023 жылы 194 есірткі қылмысы тіркеліпті. Заңсыз айналымнан 424 келіден астам есірткі заты алынған. Жыл басынан бері осы тектес 16 қылмыс жасалды. Осы телеграм-бот арқылы адамдар біздің облыстың аумағымызда жасалып жатқан есірткі қылмыстарын туралы ақпараттар бере алады, яғни бұл есірткі заттарды пайдаланатын притондар жайлы, сонымен қатар есірткі заттар жасырылған жерлер, сататын тұлғалар туралы және тағы басқа ақпараттарды бере алады. Алынған ақпараттар полиция департаментінің есірткі қылмысына қарсы күрес басқармасымен тез арада тексеріліп, кінәлі тұлғаларға қатысты шаралар қолданылатын болады. Өткен аптада елде тосқауыл операциясы жүргізіліп, полицейлер 4 есірткі зертханасын жойды. Мәселен, Алматыда синтетика өндіретін лаборатория таратылып, 13 кг эфедрон тәркіленді. Дәл осы шаһарда Мерседес автокөлігі тоқтатылып, ішінен 4 келіге жоқ синтетикалық препарат табылды. Ал Атырау облысы мен Шымкентте есірткі курьерлері ұсталды. Солтүстік Қазақстан облысының тұрғыны 8,5 келі марихуана сақтағаны анықталды. Одан бөлек қызметтік іздестіру иттері арқылы 33 есірткі қылмысы ашылды. Қару-жарақты заңсыз сақтау 31 фактісі анықталды. Жалпы операция барысында 258 құқық бұзушылықтың жолы кесілді. Заңсыз айналымнан 144 кг жуық түрлі есірткі, оның ішінде 30 кг синтетика, 110 кг марихуана, 3 кг гашиш және 800 грамм трамадол тәркіленді. Елордада балабақша директоры сотталды. Бұл туралы Алматы ауданының прокуратурасы мәлімдеді. Айлакер басшы құйтырқы ісін балаларды тәбелдеу кезінде жүзеге асырған. Балабақшаға бармағандар үшін бөлінген бюджет қаражатын жымқырып отырған. Негізсіз төлемдер 2 жыл бойы алыныпты. Мемлекетке 8,5 миллион теңгеден астам шығын келтірілді. 3 жылға сотталған директор коммерциялық ұйымдарды басқару құқығынан да айырылды. Ал мемлекетке келтірілген залалы толық өтелді. Су спортынан алғашқы әлем чемпиондары елге оралды. Қатар елінің астанасы Дохада көк туымызда желбіреткен Эдуард Ким мен Наргиза Болатованы алматылық жанкүйерлер мен туған туыстары күтіп алды. Техникалық бағдарлама чемпиондарының тарихи жеңісі мен жоспары туралы толығырақ тілші бейнематериалында. Су спортының техникалық микс-дуэт чемпиондарын күтіп алуға адам көп жиналды. Жанкөрлер арасында Эдуард Ким мен Наргиза Болатованың туған туыстары да бар. Наргизаның әкесі Аслан Камаров отбасымен Қарағандыдан арнайы Алматыға келіпті. 6 жасынан ел өсім жүзуде, 14 жасына дейін қалада дайындалып, сосын 14 жасынан бастап ұлттық құрама командасына, негізгі командаға Алматы қаласына жаттықтырушы алып кетті. Сол уақыттан бастап, міне қазір 6 жыл негізгі құрамда. Жанкүйерлер мен жақындардың ыстық ықыласына бөлінген чемпиондар сол байрақты бәсекеде Қытай мен Мексикадан ұпай асырды. Техникалық микс-дуэт бағдарламасында 12 жұп өнер көрсеткен. Алғашқы алтын медаль иегерлерінің жұп болып жарысқа қатысып жүргендеріне 1 жылдан асыпты. Победа далась очень нелегко. Жеңіске жету жолы оңай болмады. Ауыр әрі ұзақ жаттығудың нәтижесі деп ойлаймын. Әлем чемпионы боламыз деген үміт аз еді. Дегенмен бар күшімізді салдық. Жеңіске жетуге тырыстық. Чемпион атанған кезде жүрегімде еліміздің үмітін ақтадық деген мақтаныш сезім ұялады. Чемпиондар сәл тынығып алған соң сәуірде Қытай астанасында басталатын кезекті әлем чемпионатына аттанады. Бағы мен бабы жанса, Будапештегі финалдық сайыста бақ сынайды. Наргиза мен Эдуардтың бас тарманы олимпиада чемпион атану. Пора добавлять микс-дуэт в олимпийский вид. Техникалық микс-дуэтін олимпиада ойындарына кіргізу туралы ұсыныс көп айтылып жатыр. Бұл кез келген спортшының арманы. Мен де үміттімін. Біз жаттығу мен шеберлікті әрі қарай шыңдап техникалық микс-дуэті бойынша 2028 жылғы олимпиада ойындарына қатысқымыз келеді. Қатар астанасы Дохада өтіп жатқан су спорты түрлерінен әлем чемпионаты 18 ақпанда аяқталады. Отандастарымыз 1-6-мен командалық есепте 10-ші орында тұр. Бұл тарихи жеңіс осы спорт түрімен айналысып жүрген жеткіншектерге үміт ұялататына анық. Аршын Кемелжан, Кенже Мұраев, 24KZ, Алматыдан.